Баршаңызға сәлем. Арнама қош келдіңіздер. Сіздермен Нұрайым. Осындай керемет қатпарлы қаттаманың рецептімен бөлісетін боламын. Менімен бірге болыңыздар. Алдын ала жасап, мұздатқышқа салып, қатырып қоятын болсаңыздар, кез келген уақыт алмайды, шығарып мұздатқыштан пісіре қойсаңыздар, таптырмайтын нәрсе. Үйде мысалы нан болмай қалған жағдайларда тез жасап жібере қоясыз. Өте керемет. Алдымен ыдысымызға газдалған суымызды құямыз, жұмыртқа және бір шай қасық тұзымызды салып, жақсылап араластырамыз. Көпіршік болғанша осылай араластыруымыз қажет. Енді ұнымызды салатын боламыз. Мен алдымен жартысын салып, қасықпенен араластырып алдым. Енді қалған ұнымды салып, тағы да араластырып, қолменен қамырымызды илеуге кірісетін боламыз. Достар, мен сіздерге описание бөлімінде 12 дана қаттама шығатын рецепті беріп отырмын. Мен өзіме қазір 24 дана шығатын қаттаманы жасап жатырмын. Бірақ осы қамырды екіге бөліп сіздерге түсінікті болу үшін көрсететін боламын. Мінекей видеода көрсетілгендей, жақсылап иін қанып қамырымызды илеп аламыз. Дайын болған қамырды ыдысты төңкеріп демалдыруға жібереміз. 15 минутта демалдырып алсаңыздар болады. Тағы да бір жақсылап бастырып алдым. Қаттаманы жасауға кірісеміз. Кішкене ұн сеуіп, бөліктерге бөлеміз. Мен 3 бөлікке бөліп жатырмын. Достар, сіздер 2 бөлікке бөліп жасасаңыздар да болады. Ол кезде 2 бөліктен 6-6-дан 12 шығаратын боласыздар. Ал мен қазір бір күлшеден 4 дана қаттама шығаратын боламын. Видеода көрсетілгендей барлығын осылай қолдарыңызбен басып дайындап шығатын боласыздар. Кішкене ұн сеуіп жазуға кірісеміз. Мінекей осылай барынша жұқа етіп жаюға тырысыңыздар. Осы жазылған қамырымыздың үстіне ерітілген сары майды бір тегіс етіп жайып шығатын боламыз. Бұл қаттама бізде арасына ештеңе салынбайды. Сондықтан кішкене ұн сеуіп, оқтауменен видеодағыдай ораймыз. Кесіп, осына 4-ке бөлеміз. Және де барлығын видеода көрсетілгендей орап шығатын боламыз. Әр қаттама 15 грамм болуы қажет. Үйге жасайтын болғандықтан мен өлшеген жоқпын. Қазір көк жуа салынған қаттаманы жасауға кірісеміз. Нанымызды жайып, ортасына сары майымызды жағып, ұсақтап туралған көк жуаны салып шығатын боламыз. Ұн себуді ұмытпаңыздар. Осы сары майды жағып болғаннан кейін кішкене ұн себесіздер. Мінекей көк жуа салып, тегістеп, бір тегістетіп, мінекей 3 бөлікке бөліп 6 қаттама шығардым. Енді қаттамамызды жасауға кірісеміз. Кішкене ұн себе отырып, дөңгелек етіп жасап шығамыз. Шамамен 20 сантиметр болса болады. Дөңгелек болып шығу үшін қамырды кішкене осылай бұра отырып, видеода көрсетілгендей жазып шығатын боламыз. Осымен дайын. Достар, менің арнама тіркеліп,
қоңыраушаны басып кетсеңіздер болады. Лайк басып мені қолдап отырсаңыздар риза болып қалар едім. Видео сіздерге пайдалы болса, рецепттерім пайдалы болса, комментарийге өздеріңіздің ойларыңызды жазсаңыздар болады. Қазір көк жуамен қаттаманы жайып жатырмын. Мінекей, енді осы дайын болған қаттамаларды мұздатқышқа салып қатыру үшін пищевой пленкаға салып орайтын боламыз. Немесе одноразовый пакетке салсаңыздар да болады. Жақсылап жауып, айналасы ашылып қалмайтындай етіп, бекітіп жауып шығыңыздар. Осымен қаттамаларымыз дайын. Мен бір түнге мұздатқышқа салып қойдым. Мен 24 дана дайындаған болатынмын. Сіздерге описание бөліміне 12 дана шығатын қаттаманың рецептін бердім. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Қазір қаттаманы табаға пісіріп жасап көретін боламыз. Алдын ала қыздырылған табамызға 2 ас қасық май құйып, жақсылап қызғанша майымызды күтеміз шамалы. Мен осы қаттаманы 2-3 минут бұрын мұздатқыштан алған болатынмын. Жұмсақ болды. Қатты күйінде де қуыра берсеңіздер болады. Қыздырылған майымызға салып, қызарғанша 2 бетін қуырып алатын боламыз. Орташа отта қуырасыздар. Әр қаттаманы салар алдында міндетті түрде май құйып отырамыз. Осымен дайын болды қаттамаларымыз. Өте дәмді, қатпарлы, жұмсақ болып шығады. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет, достар. Сіздермен болған мен Нұрайым. Сау болыңыздар.